Қалайсыздар? Мынау мінші мені деп тұр ғой мынау. Погода қант болып тұр. Мынау өріктеп сендеп қапты уже. Ауылға келіп ұйқылас болып кеттім. Өрік жейсіңдер ме? Карта ойнап жатсың. Ренжіді бір ренжіді ап, өтірік санаңызшы. Өтірік айта бермеші. Карта кіріп кеткен, вообще сөйлеспейтін. Карта ойнайды. Мен алғаныңызға қуанып жүрген адамсыз ғой. Бақыттымын де. Бақыттымын де. Иә де. Бақыттымын де. Иә де. Қуаныштымын де. Жыладым. Қайырлы түн болды. В общем, бүгіннен бастап мен Диананың аккаунтын жүргіземін десең. Диана, короче, үй жинап жатыр. Мен сторис түсіріп отқан жайым бар да. Е. О, жақта қойлар келіп жатыр. Ауыл осындай болып тұр. Алматыға қайту керек.